Құрметті студенттер, бұл видеода ішперденің анатомиясына тоқталамыз. Енді бұл бір видеоның бірінші жартысы сурет салып отырып түсіндіруге тырысайық. Сосын екінші жартысы видеоның міндетті түрде торстан, ылғал препараттан ішперденің жүру жолы, оның туындылары туралы айтатын, көрсететін боламын. Енді ішперде дегеніміз не бірінші? Ішперде немесе ішастар перитониум бұл іш қуысындағы мүшелерді және іш қуысының қабырғасын жабатын сірлі қабық. Бұл кейбір мүшелерді жартылай жабады, сондықтан біз кейде айтамыз, іш қуысындағы мүшелер жартылай жабады. Іш қуысындағы мүшелер жабады. Бұл жалпы ішперде жұқа, әне өте жұқа және жылтыр болады. Бұл ішперде париетал және висцерал жапырақшадан тұрады. Париетал жапырақшасы деген іш қуысының қабырғасын ішінен астарлайды. Ал висцералды деген ол іш қуысының мүшелерді жабады. Сондықтан париеталды және висцералды жапырақшасын ажыратамыз. Осы париеталды және висцералды жапырақшасының арасында ішперде қуысы болады. Оны кавитас перитониалис дейді. Бұл бүкіл ішперденің жабуына сәйкес ол күрделі ғой, ұзын, үлкен. Сондықтан екеуінің арасындағы қуыс, ішперде қуысы лабиринт сияқты болады. Өте күрделі. Бұл ішперде вообще құрылысы қызметі өте күрделі. Бұл ішперденің жалпы алаңы адам терісінің алаңына сәйкес келеді. Үлкендігі, алаңы. Сондықтан ішперде өте үлкен орынды алады. Сонымен қатар, Огневтің мәліметтерінде береді, ішперденің 1 мм квадрат алаңында 75 мыңға жуық капилляр бар екен. Сондықтан ішперденің әрбір жапырақшасы капиллярларында лимфа тамырлары, нерв бөлімдері өте мықты дамыған. Лимфа капиллярлары мен лимфа тамырлар олар өте тығыз байланысады. Бұл нені білдіреді? Олардың сұйықтықты сіңіру ерекшелігі бар екенін білдіреді. Бұл ішперде сонымен қатар бір тәулікте 70 литрге жуық сұйықтықты бөледі және өзіне сіңіреді. Бұл нені білдіреді? Бұл ішперденің зат алмасуға қатысатынын білдіреді және ол өз кезегінде қорғаныш қызметінде атқарады. Мысалға, іш қуысында қандай да бір патологиялық іріңдік болатын болса, ол ішпердеде жабысқақтар пайда болады. Неге? Себебі ішперде сол арал жерді қорғау үшін, оларды шектеу үшін өзінен фиброзноген бөледі де, сол жерді шектеп тастайды. Сондықтан бұның қорғаныш функциясы да өте үлкен. Осы сіңіру функциясына байланысты мынадай ақпараттар, енді іш қуысының жоғарғы қабырғасы бізде көкет қой. Көкет. Осы көкеттің лимфа тамырларымен осы жердің жанасатын ішперденің арасында өте тығыз байланыс бар лимфа тамырларымен. Бұны ішпердедегі Рехлингаузен саңылаулары деп атайды. Бұл саңылаудың қызметі терең тынысты шығарған кезде адам осы саңылауларда теріс қысым болады. Теріс қысым болғасын не істейді? Өзіне сұйықтықты сорып алады екен. Сондықтан бұл ішперденің жалпы сіңіру немесе бөліп шығару, немесе эксудация, трансудация қызметінің ерекшелігін білдіреді. Енді біз оның жабу жүру жолын түсіндірейік. Енді ішперде іштің париетал жапырақшасының алдыңғы және артқы жағынан не басталады? Іштің не париетал жапырақшасы? Не париетал жапырақшасы? Сөйтеді жоғарғы. Бұнымен қоса бұл бүйір жағында да жабады. Не көрдіңіз бе? Алдыңғы бүйір жағында да жабады. Сөйтеді ол диафрагманың төменгі бетіне ауысады. Диафрагманың төменгі бетіне ауысады да бауырдың диафрагмалдық бетіне лигаментум фальциформи гепатис, бауырдың орақ тәрізді байлануын құрап төмендетеді. Сөйтеді де бауырды жағынан қоршайды. Әуелі диафрагмалық бетін, сосын висцералдық бетіне ауысады. Сөйтеді де бауыр қақпасына келеді. Жапырақшасы. Сөйтеді екеуі беттеседі. Бұл жерде лигаментум фальциформи гепатис артқа қарай ауысқан кезде лигаментум коронариум декстра и синистра, оң жақ түрлі сол жақ тәждік байламдарды құрайды екен. Осы жерде бауырдың висцералды бетін жауып келеді де, қақпасына келгенде асқазанның кіші иініне қарай ауысады. Екі жапырақша кіші иініне қарай ауысады. Сөйтеді де курватор вентрикулум минорға келеді де, қайтадан екі ажырайды екен. Енді мына жерде бауырдың висцералды бетінен асқазанның кіші иініне қарай тартылады. Лигаментум гепатогастрикум және 12 елшектің жоғарғы бөлігіне қарай тартылады. Екеуі бірге тұрады. Лигаментум гепатодуоденале. Не көрдіңіз ба? Сөйтеді де мынадай бұл осы екі байламның біріккен құрамын кіші шарбы аментум минус деп атайды. Міне аментум минус. Әрі қарай асқазанның алдыңғы және артқы жапырақшасы, артқы бетін жабады да үлкен иінге келіп қайттан қосылады. Яғни алдыңғы қабырғасы,
артқы қабырғасына жауап берді, үлкейгенде қайтадан қосылады. Екі жапырақша сөйтеді де олар алдыға қарай салбырап түседі. Сосын қайтадан артқы жағын көтеріледі. Сөйтеді де төрт жапырақша құратылады. Осы төрт жапырақшадан құрастырылған, қазір мен екінші жартысында видеоның торыстан көрсететін боламын, аментум майус, үлкен шарғы деп айтылады. Бұл іш қуысын ашқан кезде алдыңғы жағында бүкіл ішек тұсақтарын жауып тұратын фартук сияқты салбырап түседі екен. Сөйтеді де екі жапырақша іштің артқы қабырғасына барады да, жоғарғы жапырақшасы ұйқы безін 12 елшектің және төменгі бөліктерін бір жағынан экстраперитониал жабады да паритат қосылып кетеді. Ал артқы жапырақшасы қайтадан висцерал жапырақшаға айналып, көлденең тоқшекті жан-жағынан интраперитониалды қоршап, іштің артқы қабырғасына қайтып барады. Сөйтеді де интраперитониал байлық жағынан жабады да, мезоколон трансверсал көлденең тоқшектің шажырқай түзейді. Сөйтеді де іштің артқы қабырғасынан қайтадан висцерал жапырақшаға айналып, аш шек және мықын шек тұзақтарын жеке-жеке қоршап, оларға шажырқай түзейді, іштің артқы қабырғасына бекітіп тұрады. Осы шажырқайдың ерекшелігі мына көлденең тоқшекті мен сөкіп тастайын. Сөкіп тастайын, мынау жоғарылаған және төмендеген тоқшек қалсын. Осы шажырқайдың орналасуы омыртқа жотасының сол жағында екінші беломыртқа деңгейінен басталады да, қиғаш төмен қарай оң жаққа қарай түседі. Оң жақтағы сегіз көз мықын буын деңгейінде, артикуляция сакроилиака деңгейінде осы айтады. Осы жерде шажырқай іштің артқы қабырғасын бекітіп, аш шек пен мықын шек тұзақтарын ұстап тұрады екен. Осыдан кейін екі жапырақша екі бүйірге ажырайды. Сөйтеді де бүйірге қарай жүріп отырады. Бүйірге жүріп отырады да, көлденең тоқшекті үш жағынан қоршайды, мезоперитониал. Жоғарылаған тоқшекті де үш жағынан қоршайды да, іштің алдыңғы қабырғасына ауысып кетеді. Іштің алдыңғы қабырғасына ауысады. Сөйтеді де париетал жапырақша ауысты. Енді төменге қарай қалай болады? Жамбас составына түскеннен кейін, ер адамдарда тік ішек тұр, тік ішекті жабады. Оның алдында қуық бар, қуықты жабады, алдыңғы қабырға ауысады, париетал. Сондықтан ер адамдарда енді тік ішектің үш бөлігі бар, жоғарғы бөлігі интраперитониал жабады, ортаншысы мезо, төменгісі экстраперитониал. Сөйтеді де ер адамдарда экскавация ректовезикалис дейді, ұңғылтып түседі. Егер жамбастың саниталды кесіндісінде қарайтын болсақ, тік ішек пен қуықтың арасында экскавация ректовезикалис ұңғылтып. Бұл бір сөйтеді де іштің алдыңғы қабырғасына ұласып кетеді. Ал әйел адамдарда жатырдың болуына байланысты олар екі ұңғылды құрайды. Қарайықшы. Тік ішектен жатырға ауысатын жерден экскавация ректоутерина, және жатыр мен қуықтың арасында экскавация везикоутерина. Екі ұңғылды құрайды. Бұл бізде топографиялық оқулықтардан белгілі экскавация ректоутерина Дуглас кеңістігі деп аталады. Бұл гинекологиялық практикада маңызы өте зор. Патологиялық сұйықтықтардың жиналуында. Сондықтан ішперденің жүру жолында осы ерекшеліктерді білу керек. Енді ішперденің жалпы ішкі мүшелерді өзінің жүру жолға күрделі жабуына байланысты, ол ішкі мүшелер егер барлық жағынан жабылып, оның шажырқайы болатын болса, оны интраперитониал дейді. Егер мүшелер үш жағынан жабылатын болса, мезоперитониал, мысалы жоғарылаған және төмендеген тоқшек. Ал және бір жағынан жабылатын болса, мана айтып өттік, бұларды экстраперитониал дейді. Мүшелерді бір жағынан жабылады. Сондықтан осы мүшелерді интра, мезо, экстраперитониалды деп бөлетіндігі осыдан шығады. Оның жүру жолымен. Енді іш қуысын осы ішперде жүру болғаннан кейін біз екі қабатқа бөлеміз іш қуысын. Қабат жоғарғы этаж, немесе жоғарғы қабат, төменгі этаж, немесе төменгі қабат. Көкет пен көлденең тоқшек және оның шажырқайы мезоколон арасында жоғарғы қабат, одан төмен қарай төменгі қабат. Бұл туралы да анықтап қазір екінші жартысында видеоның торыстан көрсететін боламын. Және бұның туындылары да осы жоғарғы және төменгі этаждағы туындылары деп бөлінеді. Енді жоғарғы этаждағы туындылар мен сызба түрінде де түсіндіруге тырысайын, және оны торыстан анықтап көрсететін боламын. Жоғарғы қабаттар мінекей қараймыз бері қарай. Диафрагма бар. Енді жоғарғы қабатта үш қалтаны ажыратады. Байламдардан бөлек қазір келеміз, үш қалтаны ажыратады. Бурса гепатика, бауыр қалтасы, бурса прегастрика, асқазан алды қалтасы және бурса менталис, шарғы қалтасы. Бұл анатомиялық оқулықтарда, біздің оқулықтарды үш қалта деп береді. Ал топографиялық оқулықтарда
осы бауыр қалтасын бурса гепатиканы тағы үшке бөледі. Сонда 5 қалта болып шығады. Әуелі біз анатомиялық өзіміздің оқулықта берген мәлімет бойынша талдайық. Біріншісі бурса гепатика. Ол қай жер? Бурса гепатиканың жоғарғы қабырғасы мен көкет, төменгі қабырғасы мына жерде көлденең тоқшек және оның шажырқай. Неге сол жағынан лигаментум фальциформе гепатис. Осы аралықта бауыр қалтасы деп атайды. Бауырдың оң жақ үлесі орналасқан, иә. Бауыр қалтасы неге оң жағында каналис латералис декстрамен байланыс жасайды. Осыны білу керек. Келесі бурса, сонда оның артқы қабырғасы болып, мына жердегі лигаментум коронарий декстра болып табылады. Мана айтып өттік. Келесі бурса прегастрика, асқазан алды қабырғасы. Өзі айтып тұр. Сонда асқазанның алдында орналасқан, сонда оның арт қабырғасы болып, асқазанның алдыңғы қабырғасы парис артериолмен кіші шары болып табылады. Мінекей. Жоғарғы қабырғасы не диафрагма? Я бауырдың, то есть үлесі сол жақ үлесі орналасқан. Сол жағында көкеттен көлденең тоқшекке қарай тартылатын лигаментум френико-колика деген байлам бар. Сол шекте тұрады. Мына жерде талақ бар. Талақтың астында осы тартылады. Сондықтан бұл осы қалтаның шекараларында осы ерекшелікті білу керек. Әрине бұның бурса прегастрика мына көлденең тоқшекпен шектелгенмен оның алдында не қараңызшы? Не бурса прегастрика. Ол үлкен шарбы арқылы не төменгі жағымен үлкен шарбының алдыңғы беті арқылы байланыс жасап тұрады. Үшінші қалта бұл бурса менталис не тұр? Бурса менталис. Бурса менталис бұл асқазанның артында орналасқан шарбы қалтасы. Сонда бурса менталистің алдыңғы қабырғасы, бауыр асқазанның артқы қабырғасы мен кіші шарбы. Жоғарғы қабырғасы бұл жерде бауырдың құйрық үлесі бар, сол шектейді. Төменгі қабырғасы енді міне көлденең тоқшек, үлкен шарбының жоғарғы қабырғасы бар. Мезоколдың екеуі енді арасы ашық емес, жақындап тұрады, жабысып тұрады бұлар. Сондықтан осылар құрайды екен. Мезоколдың трансверсум, көлденең тоқшек және үлкен шарбының бір жапырақшасы қойды. Ал артқы жағы мен париетал ішперде. Осы аралықты бурса менталис дейді. Бурса менталис бері қараймыз. Мына суретке көңіл аударамыз. Бурса менталис мына жерде бір кіші шарбының құрамында тесік болады. Сол тесік арқылы бурса прегастрикамен байланыс жасайды. Егер алдыңғы жағын мен оны торстан көрсететін боламын, нақтылап қандай жерде орналасқан, тоже мына жерде сызбадан айтып өтейік. Ол былай болады. Мына жерде лигаментум гепатодуоденали бар. Гепатодуоденали бар. Осының астына саусағымды салатын болсам, мен форамин эпиплозионға түсемін, немесе винсел тесігі. Сол арқылы бурса менталис. Сонда мына тесік осы бурса менталис байланысады. Сонда форамин эпиплозион алдыңғы қабырғасы болып лигаментум гепатодуоденали. Артқы қабырғасы болып париетал ішперде. Мына жерде төменгі хусвенаның алдынан жабатын париетал ішперде болып табылады. Немесе мына жақта оң жақ бүйрек болады, экстраперит бауырға тартылатын лигаментум гепатореналис бар, екеуінің арасында. Соған саусақты салсақ, сонда оның жоғарғы қабырғасы болып лобус каудалис болып табылады да, төменгі қабырғасы бұл тесіктің 12 шектің жоғарғы бөлімі болып табылады. Міне 3 қалта анатомияда берілген. Енді топографиялық анатомияда берген, жаңа айтып өткен бурса гепатиканы 3-ке бөліп жіберсек, сонда прегастрика, менталис 3-5 болып шығады. Ол қалай бөлген? Топографияда былай бөледі. Бурса гепатика декстра, бурса гепатика синистра, спатиум субгепатика. Сонда бурса гепатика декстра шекарасы болып сол жағы лигаментум фальциформе гепатис, жоғарғы диафрагма, төменгі қабырғасы бауырдың оң жақ үлесін диафрагма алып келді. Артқы қабырғасы манағы айтып өткен лигаментум коронарий декстра қалады. Сонда ол төменгі жағына төменге қарай спатиум субгепатикамен, каналис латералис декстрамен байланыс жасайды екен. Сондықтан осы аймақтарда қан немесе абсцесс іріңдіктер болатын болса, ол тікелей мағанаңыз қайыққа қарайтын осы тұрғыдан білу керек. Келесі бурса гепатика синистра. Сәйкесінше оның оң жақ шекарасы лигаментум фальциформе гепатис, арт қабырғасы лигаментум коронариум синистра. Жоғарғы қабырғасы диафрагма, төменгі қабырғасы бауырдың сол жақ үлесі болып табылады. Ал оның сол жақ шекарасы болып, жаңа айтқан лигаментум френико-колика болып табылады төменде. Сондықтан бұл кеңістік каналис латералис синистрамен байланыс жасамайды. Лигаментум френико-коликаның арқасында. Сондықтан талақпен бірге бұл түйіп бітеді. Сондықтан бұл
жерде талақтың түйік қалтасы саккус цеккус линаlis деп атайды. Осыдан ғой хирургияда неге сол жақ осы жерге түтіп қояды, өйткені сұйықтық ақпайтын болғасын. Бұл бір. Келесі спациум субгепатика енді айтпаса да түсінікті. Оның артқы қабырғасы болып кіші шарбы, жоғары қабырғасы бауырдың оң жағы үлесінің висцералды беті болады. Ал алдыңғы оң жағында шекарасы лигаментум фальсиформ, ол лигаментум терис гепатис қояды шартты түрде. Осы жерде спациум субгепатика бурса тригастрикамен байланыс жасайды. Осында білу керек. Бұның маңызы мынада, асқазанның алдыңғы қабырғасы естіледі, тесілген жарасы болатын болса, перфоративный нервмен асқазан ішінде газ болады. Ол сырт мына шығады, бауыр қалтасына шығады. Соның нәтижесінде осындай белгі бар, бауырдың тұйықталу симптомының жойылуы деген. Міне осы ерекшелікпен түсіндіріледі. Бұдан басқа жоғарғы қабатында айтып өткен байламдардан басқа асқазан үлкен иіннен көлденең тоқшекке қарай тартатын лигаментум гастроколикум бар мына жерде. Одан басқа талаққа қарай тартылатын үлкен иіннен лигаментум гастролиналис бар. Және кардиалды бөліктен диафрагмаға тартылатын лигаментум гастрофреника деген байламдарды ажыратамыз. Осының бәрі жоғарғы этаждың туындылары. Енді төменгі этаждың туындыларында екі қойнау бар. Синус мезентерика синистра декстра. Синус мезентерика синистраның шекарасы оң жақ және жоғары жағынан мынау аш шекті мықын шекті шажырқайы. Сол жақтан төмендеген тоқшек колон десценденс, ал төмен қабырғасы болмайды, тікелей жамбас астауымен байланыс жасайды. Сондықтан бұл жерде қан кетуі немесе басқа патологиялық сұйықтар болатын болса, жамбас астауына ағып кетеді. Және бұл жерге сәйкес келеді артерия мезентерика инфериор. Қан тамырлар жүйесі бізде келесі семестрде болса, тағы да оқитын боламыз. Келесі синус мезентерика декстра, оң жақ шажырқай қойнау. Жоғары қабырғасы болып не? Көлденең тоқшектің шажырқайы мезоколон трансверсум. Сол жақ және төменнен айтып өттік аш шек пен мықын шектің шажырқайы, ал оң жақтан міне жоғарылаған тоқшек. Колон асценденс. Жоғары төмен жағы шектелген, сондықтан бұл аймақ жамбас астауымен байланыс жасамайды. Осы білу керек. Келесі тағы екі құрылым, каналис латералис декстра, эт синистра, екі канал бар. Бұның да уже түсінікті. Сол жақтың сонда сыртқы шекарасы іш қуысының бүйір қабырғасы, ал ішкі жағынан төмендеген тоқшек. Бұл канал мықын аймағына қарай ашылады. Ал мына оң жақ канал керісінше іш қабырғасы мен жоғарылаған тоқшек колон асценденсінің арасындағы канал. Оң жақ мықын аймағына қарай ашылады екен. Төменгі этаждарда біз осындай ерекшеліктерін ажыратамыз. Қалған анатомиялық құрылысының ерекшелігін тағы да қосымша мәліметтерді мен келесі видеода торстан түсіндіретін боламын.